Халық саны қарқынды артып келе жатқан Сайрам ауданында жер жетпей жатыр. Ауыл шаруашылығы мақсатында ғана емес, тұрғын үй тұрғызуға да бос жер аз. Сондықтан мәселенің шешімі көп қабатты үйлерді көптеп салу болып отыр. Бұл жұмыстардың барысымен бүгін ауданға арнайы барған облыс әкімі Дархан Сатыбалды танысты, жауаптылармен жүздесіп, инфрақұрылымдық мәселелерді тездесіп шешуге тапсырма берді. Толығырақ әріптесім Ақтарға Мұқаддас жалғастырады. Аймақ басшысы тазалық мәдениеттің көрсеткіші екенін, сондықтан ауыл аймақ пен шаһарлардың қоқыстан ада болу қажет екенін әрқашан айтып жүреді. Осы бағытта өткен жылдың соңында Сайрам ауданында көрікті Сайрам мекемесі құрылған. Қажетті техникалар алынып, 250-ден астам жергілікті тұрғын жұмысқа тартылған. Қазір таңда аталған мекемеге жергілікті бюджеттен қаржы қарастырылып, техникалар сатып алу жұмыстары жүргізілуде. Қазір таңда 28 техника жоспарланған болатын, жаңа коммуналдық меншікке сатып алу жөнінде. Қазіргі таңда 18 техникамен қамтамасыз етілді. Алдағы уақытта конкурс жұмыстары аяқталып, қалған техникаларды алу жоспарлануда. Өңір басшысы Сайрам ауданындағы Қарасу ауылында 57 гектар аумақта бой көтеретін жаңа шағын ауданның бас жоспарымен танысты. Инфрақұрылымдық мәселелерді құрылыс басталмай тұрып шешіп, сапаға баса назар аудару қажеттігін айтты. Осыдан кейін облыс әкімі аудандағы техникалық бағыттағы мамандарды дайындайтын колледжге барды. Оқу ордасының материалдық техникалық базасын көріп, алдағы жоспарлармен танысты. Айта кету керек, білім ордасының дәл жанында еліміздегі ең ірі машина жасау зауыттарының бірі орналасқан. Қазіргі таңда зауыт мал шаруашылығы фермалар мен шалғай жайылымдар үшін су көтергіш техника жеткізеді. Кішкентай мына 05 дейміз, ЭВ дейміз. Ой, кішкентай. Мына екі деталь, бізде ана СМП 500 деген насос бар. Мынау. Айта кетейін, зауыт Алматы Термез халықаралық көлік дәлізінің бойында орналасқан және өз темір жолы бар. Сонымен қатар электрмен жабдықтауға арналған қосалқы станциялар, ауызсумен қамтамасыз ету үшін су қабылдау алаңы, сапаны бақылау бөлімі мен зертхана конструкторлық технологиялық бөлімдермен жабдықталған. Ақтарға Мұқаддас, Нұрболат Әмір, Түркістан 24, Сайрам ауданынан.